Немен түсіріп жатырмын мен? Бағанадан бері түсіріп жатырмын ғой, достар. Мен білесіздер ғой, мен, достар, білесіздер сіздер. Мен сіздерді жақсы көремін ғой, достар. Сіздер маған подписаться етпейсіздер. Неге сондайсыздар, а, достар? 200-ге келдік, нормально, 100 басында неге жаннан көтерілдік, одан кейін кеттік, одан кейін 100-ге бірден жеттік, бір күннің ішінде жетіп жатық. 200-ге 3, 4, бір аптада жеттік, 300-ге бір ай жеттік қой, бір айдан кейін барып жеттік қой, достар. Не деген не мынау? Көп бізге. Мә, достар, сіздер сондай болмаңыздаршы, өтініш, мен 400, 400 деппін, 350-ге тез жеткізіп тастайық. Неге мыналар теппеді, а? Мен неге теппеймін? Е, мен подкат саламын, мыналар деген қан ішті. Мен саған. Бана мен салды. Тағы да еще бұл Қазалыда жаңбыр деген құяйын деп жатыр, достар. Давай, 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 гол. Удар бер. Сей. От па, не дейді мынау? 5 минут болыпты видео салғаныма. Кайф. Неймар, а, Мбаппе, жан, Мбаппенің фанаты ғой, достар. Бәсе, анау қандай деймін, Мбаппе ғой, анау Мбаппенің фанаты ғой анау деген. Роналду неден кетті? Роналду кеткеннен кейін мен Роналду жақсы көрмей қалдым мен. Роналду күшті еді бұрында, күшті, кайф. Фифада нормально емес бірақ ол. Кеттік, осымен ұшамыз ал. Лефе, Лефе дей ма, не дейді мынау? Түсінбедім мен. Шал, шал! Подкат сал. Подкат сал. Сал подкат. Подкат саламыз, давай. Сал, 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 сал. Давай, да, үш елу болып кеткен. Теп! Ой, бұл! Тепті, айналды да темір кетті. Ой, бұл. Анталияны аңқидып Турцияның тоңқайтатын жерге барып келді ғой. А? Анталияңды аңқитып Турцияның тоңқайтатын жерге барып тұрады ғой мынау деген. Ал, достар, сіздермен болған мен Мистер Ако. Арнауға лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Всем пока, чао. Мына жаққа бірін жазып жіберейін. Өзім бір. Ра. Мына жаққа сықша қоямыз. Міне, достар, сізге арнайы өзім жазайыншы, достар. Достар, сіздерге рахмет айтамын. Сіздермен болған мен Мистер Ако. Всем пока, чао. Сендер аттыңдар ма?